Шымкентте қоғамдық көліктер тегін жүріп жатыр. Валидаторлық қосулы тұрса да, төлем картасын қабылдамайды. Осылайша транспорт басқармасы қала тұрғындарына жеңілдік жасауда көздеп отыр. Бүгін мегаполистік автобустарда әнұран мен түрлі музыкалар ойнап тұрғындарға жағымды көңіл күй сыйлады. Қала халқының бірі қоғамдық көлікті жұмысқа бару үшін қолданса, енді бірі саяси науқанда өз таңдауын жасауға бара жатыр. Олардың бәрі көліктерде тегін жүріп, тұрғандарына дән ризашылығын білдірді. Таңғы сағат 7-те дауыс бердім. Жақсы жүрді, керемет жүрді. Көп нелерге атсалысып, көмек береміз деп жатқандар бар ауыл жерлерге. Соларға арзамыз. Я тегін болған жақсы ғой. Қазақ халқына жақсы. Ешкім бастатпайды. Бүкіл жаңағы көшеде жүрген адамдарға, жұмысқа баратқан адамдарға, мысалы, даже мынау торговый домдарға баратқан адамдарға бәріне жақсы. Түстен кейін барамын енді дауысқа. Бармадым өзім. Қоғамдық көлік жүргізушілері таңсерден бастап Сақадай сай өз жұмысына кірісті. 12 жылдық қызмет өтілі бар Бағдат Салықбаев кешкі сағат 21:30-ға дейін халыққа қызмет көрсететінін айтады. Ал түскі үзіліс кезінде Сәуле шағын аудандағы өз сайлау учаскесіне барып дауыс бермек. Айтылып отыр, жолақысы бүгін тегін. Білмейтіндер бар. Ел үшін аса маңызды науқан күн автобустар 77 бағыт бойынша қатынайды. Олар бекітілген демалыс күнгі кесте бойынша жұмыс істейді.